Иран Израильге зымыран шабуылын жасады. Израиль кек алуға оқталып отыр. Не болғанын түсіндірейін. Ислам революциясының сақшылар корпусы бұл әскери операция Хамас пен Хизбалла лидерлерінің өлтірілуіне жауап болды деді. Бірақ бұл Иран билігінің айтуынша өзін өзін қорғау әрекет екен. Жалпы 200-дей ғана зымыран ұшырылған. Бірден ескерте кетейін, барлық видеосы мен фотосуреттері әшкере Телеграм арнасында сілтеме профильде. Ал егер Израиль бұған жауап қайтарса, одан да жойқын шабуылға тап болады дейді Иран билігі. Шабуылдан ирандық бақ Израильдің 5-ші буындағы 20-дан астам F-35 жойғыш ұшақтары жойылғанын хабарлады. Израиль билігі 20-дан астам F-35 жойғыш ұшағы жойылғанын жоққа шығарып үлгерді. Хамас қозғалысы болса, Иранның Израильге жасаған зымыран соққысын күшті үндеу деп атаған. Ал Израиль қорғаныс армиясы бұл шабуылды үлкен қателік деп атады. Атып құлатылған зымыран сынықтары елдің әр өңіріне түскен. Олардан израильдіктер болмашы ғана жарақат алған айтылады. Алайда Газа аумағында бір палестиналық қаза болған. Оған атып құлатылған зымыран сынығы түскен. Нетаньяху ұлтқа үндеу жасап, бұл Израильдің өзін өзін қорғау әрекеттеріне кедергі бола алмайды деп мәлімдеді. Енді оның айтуынша Израильдің жауабын күтуі керек.